Сондай-ақ, биыл 15 мыңнан астам атыраулық бүлдіршін мектеп табалдырығын аттайды. Жалпы жаңа оқу жылында барлығы 194 мемлекеттік, 3 жекеменшік жалпы білім беретін мектеп оқушыларды қабылдайды. Сондай-ақ, биыл 5 білім ордасы пайдалануға беріледі. Білім ордасына Шалғайдан қатынайтын оқушылар үшін де жағымды жаңалық бар. Биыл ауылдық жерлердегі балалардың мектепке автобуспен барып келу мәселесі толықтай шешімін табады. Облыс бойынша биыл 5 мектеп пайдалануға берілгелі отыр. Олардың жалпы сыйымдылығы 1600 оқушыға бейімделген. Сонымен қатар қосымша ақпарат ретінде айта кететін нәрсе, қазір облыс бойынша 1300-ден астам оқушы мектепке автобуспен барып қайту жұмысы жолға қойылған. Бұл жұмысқа 22 автобус қазіргі таңда жұмыс істеп отыр. Және сонымен қатар биыл мектепке облыс бойынша бірінші сыныпқа 15 мыңнан астам оқушы барғалы отыр.